Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермендер. Бағдарламамызды маңызды ақпараттармен жалғастырайық. 14-17 желтоқсан күндері еліміз бойынша әр үйдегі өрт қауіпсіздігі атты ауқымды акция өтті. Аталған шара аясында қалалардағы және тұрғын үй секторындағы өрттердің алдын алуға бағытталған жұмыстар жүргізілді. Ең басты мақсат халықты ақпараттандыру. Я жылыту маусымның басынан, яғни 1-ші қыркүйектен бастап тұрғын үй секторында 2572 өрт оқиғасы болды. Соның салдарынан 72 адам қаза тапты. Сондай-ақ улы газдың кесірінен 7 адам көз жұмған. Өткен жылыту кезеңімен салыстырғанда өрт санының 11%-ға төмендеуі, сондай-ақ өрт кезінде адам шығыны 15%-ға азайғаны байқалып отыр. Өткен кезеңдермен салыстырғанда өрт кезінде жарақаттанғандардың 7% ғана, сонымен қатар улы газбен улану нәтижесінде жарақаттанғандардың 24% бұл көрсеткіштер азайған екен. Акция аясында халықтың әлеуметтік осал топтарының 169010 тұрғын үйі есепке алынды. Оның ішінде 13-ші желтоқсандағы жағдай бойынша 169000-ға жуық үйге профилактикалық жұмыс жасалған. Осы ретте өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзудың 146592 дерегі анықталып, оның 27399-ы дер кезінде жойылды. Оқыс жағдайлардың 90% электр желілері мен электр жабдықтарын және автономды жылыту жүйелерін пайдаланумен байланысты болып отыр екен. Осы тақырыпты қымбатты көрермен қауым өздеріңізбен кеңірек талқылау мақсатында біздің студиямызға арнайы мейман келіп отыр. Сұхбатты міндетті түрде көріңіздер, қажет болады деп ойлаймын, өте өзекті тақырып. Есіл аудандық төтенше жағдайлар басқармасының бас маманы Еркебұлан Оразбаев. Қош келдіңіз. Ассаламу алейкум, қайырлы таң, қош келдіңіз. Жоғары шығыңыз. Қош келдіңіз, төрге шығыңыз. Қайырлы таң, қош келдіңіз тағы да. Құрметті көрермен, айта кетейік, желтоқсан айының 14-нен бастап әр үйдегі өрт қауіпсіздігі акциясы басталды. Оның негізгі мақсаты жаңа айтып өттік, халықты ақпараттандыру және оқыс оқиғалардың алдын алу мақсатында тексеру жұмыстарын жүргізу және бұған дейін айтылған ескертулердің орындалғанын не орындалмаған тексеру. Дәл солай. Жақсы, осы ретте айтыңызшы, қазіргі уақытқа дейін қанша үйді жаңағы жеке сектордағы тұрғын үйлер тексеріп үлгердіңіздер? Бұл акциямыз негізі 16 қарашадан басталып жүргізіп келе жатырмыз. Осы арада біз 14000-ға жуық үй аралап шықтық қала бойынша. Оған 700-дей маман жұмылдырылған, күнделікті жер тұрғын үйлерінде аралап үгіт насихат жүргіземіз, жадынамалар тарады. Алдын ала алу қауіпсіздік шараларын жүргізіп жатырмыз. Түсіндіру шаралары, ақпараттандыру. Осы ретте кейбір тұрғындар жұмыста болып қалады, немесе үйде болмайтын кездер болады. Осы ретте қазір бізді көріп отырған көрермендеріміз үшін айта кетіңізші, сіздер қай уақыттарда үйлерді аралайсыздар? Енді біз мүмкіндігінше демалыс күндері сол үлкен ересек адамдар, үй иелері үйде болған кезде тырысамыз сол кезде келуге. Дегенмен күнделікті жүргізіледі бұл жұмыс, және сенбі жексенбі күні бұл күшейтіліп, одан да аса ірі көлемде жұмыс жүргізіледі. Жақсы. Бұл жексенбі, сенбі күні сағат 10-нан 2-ге дейін, 3-ге дейін біз аралаймыз. Таңертеңнен түске дейін аралайсыздар. Жақсы, осы ересек адамдар үйде жоқ болса, ата-аналар, үй иелері үйде болмаған кезде, балалар есікті ашпаса, сіздер қайта айналып ол үйлерге барасыздар ғой? Міндетті түрде, міндетті түрде. Екінші, үшінші рет, үшінші айналыммен де кіріп шығатын күндеріміз болады. Кейбір халқымыз енді ренжиді, мазалай бересіздер деп. Дегенмен сақтықта қорлық жоқ. Үгіт насихат жүргізу керек, бір рет болсын, үш рет болсын, бес рет болсын, шамамыз жеткенше күнделікті айтып отырмын ғой. Болмаған кезде есіктің алдында жадынамаларын қойып кетеміз, хат ящиктары болады ғой, қораптары, хат салатын, сол жерге саламыз, есіктеріне қыстырып. Оны дегенмен бірақ бір жұмадан кейін, екі-үш күннен кейін қайтадан айналып келіп, тікелей жүргіземіз жұмыстарымызды. Жақсы. Мынадай бір сұрақ қойғым келеді. Осы жылыту маусымы басталғалы бері Нұр-Сұлтанда қанша оқыс оқиға тіркелді?
бізде маусым басталғанда дегенде, жылда екі рет маусым болады. Мысалы, тамыз айынан сәуір айына дейін, сосын екінші жылы қайтадан тамыз айынан бір жылда екі маусым өтеді. Біреу жабамыз, біреуін ашамыз деген сияқты. Жылдың басынан бастап есептесек, бізде 225 өрт тіркелген жер үй нысандарында. Оның салдарынан 10 адам қаза тапты. Оның ішінде 5 бала жас өспірім балалар. Ондай оқиғаларды тіркеледі біздің жұмысымыздың атқарғанына қарамастан. Енді ол өзіміз сақтансын сақтайым дейді ғой. Сондай шара қабылдаймыз, бірақ барлық ересектерге жете бермейді біздің жеткізгеніміз. Түсіне бермейді. Немесе қалай болса солай қарайды. Дәл солай. Апат айтып келмейді, оны кейбір адамдар түсінбеуі мүмкін. Біздің басымызда болған жоқ. Жылы жауып қойса. Кейбір адамдар басынан өтсе де оны аңғарып жатқаны шамалы. Сабақ алмайды, иә? Сабақ алмайды, иә. Қазір пеш мұржасын дұрыс салмайды. Пештің қасына қыздырып жатқанда отын кептіреді, киімдерін кептіреді. Немесе қабырған басқа жағынан жататын бұйымдарын өздерін төсек орындарын төсеп қояды. Ол қайғылы оқиға келіп соғуы мүмкін. Иә, осы өрт қауіпсіздігін және техникалық қауіпсіздік деген болады ғой әрбір үйде. Осыны қаншалықты жиі қадағалап тұру керек? Шама келгенше күнделікті қадағалаған дұрыс деп ойлаймын. Дегенмен қазіргі заман ұйымызға сай бізде электротехникалар өте көп, бұйымдар көп. Барлығы электроқұралдар. Көп тоқ қосылады, иә, ол сымдар тұйықталады, оның барлығы бөгет. Дұрыс айтасыз, жаңа сіздер өздеріңіз атап өткендей өрттердің себебі 90% сол электроқұралдардан болып отыр. Сондықтан қарапайым халқымыз шайнек, өтек сондай құралдар тастап кетеді. Абайсыздан, асыққаннан ол қосылып қалады. Иә, балаларды қалдырып кетеді көзқарассыз. Балалар енді сәбилер кішкентай, олар білмейді ғой. Қорқыныш дегенді білмейді. Сондан қайғылы оқиғалар болады. Сәбилер, балалар білмейді деп жатырмыз, иә? Көп жағдайда естейміз, ақпарат құралдарында жарияланады. Осындай өрт кезінде, оқыс оқиға кезінде балалар жалғыз қалып қоятын жағдайлар жиі кездеседі. Осы ретте мектептерде түсіндіру жұмыстары жүргізіле ме? Қаншалықты жиі жүргізіледі? Мектепте... Оларға айту керек, мысалы, Құдай сақтасын, әрине болмай ақ қойсын, бірақ үйде өрт тұтанса, немесе иіс шығып жатса, өз-өзін қалай ұстау керек, қайда жүру керек. Біздің білетініміз сол 101-ге хабарласу, одан басқа қандай телефон нөмірлері бар, немесе сіздер жаңағы хат қалдырып кетеміз деп отырсыздар ғой, брошюралары бар, сол кезде бір арнайы нөмірлер жазып қоясыздар ма? Жазылады. Ол бала түгіл, үлкен адамның өзі абдырап не істерін білмей қалады ғой. Дұрыс айтасыз. Ондай жағдайларда адам сасқалақтап қалады. Сосын қайда звондап не істегенін түсінбей қалады өздері. Иә. Иә, 101, негізі 101, 112 біздің тікелей номер телефонымыз. Ол осы номерлерге звондаған абзал, негізі жедел түрде іс-шара қабылдаймыз біз. Өрт сөндіру, адам құтқару деп. Ал біздің заңымызға сәйкес келетін болсақ, ол 101, 102, 103-ке звондасын. Бұл жедел жәрдем қызметтері бір-бірімен қарым-қатынас жүргізеді. Сонда адам сасқалақтап 103-ке, 102-ке звондап қойса, онда сол мекеме хабар алған мекеме. Біздің мекемемізге хабарлап, бізді жіберу керек. Бірақ айтып отырмын ғой, если 102, 103-ке хабарласып айтып қойсаңыз, олар қарым-қатынаспен жұмыс дегенше, енді уақыт жоғалтамыз. Тікелей біз 101 или 112-ке хабарласа, онда жедел түрде төтенше жағдайдың алдын алу болады, және кіші көлемдегі жағдайды жоюға болады. Жақсы. Осы саланың маманы ретінде, оқыс оқиға орын алған кезде, жаңағы өрт тұтанған кезде, ең алғаш қандай қадамдарға бару керек, не істеу керек, оның алдын қалай алу керек, сол туралы айтып кетсеңіз. Одан кейін, кешіріңіз, қазіргі кезде мына газбен улану, улы газбен улану деректері көптеп кездеседі. Осы ретте не істеу керек, оны қалай сезіп байқауға болады мысалы, иә? Енді біз айтып отырмыз ғой, мен күнделікті жұмыс жүргізіп жүрміз, жер үйлерді аралап, сол кезде біз
шамамыз келгенше үйге кіріп, үйдің пеште мұржаны қарап тексеріп, сонда үгіт насихат жүргіземіз. Пеште жарылған нелер болмау керек, қабырғасы, үстіңгі темірі, мұржаның жүрген өзі дымоход дейміз. Соның барлығын тексеріп қараймыз. Сосын ағаш бұйымдардан алыс болу керек, шатыр, түбедегі сол тұрып, мұржа шығатын жерлерді. Егер және де бүгінгі күнге біз 1177 құрылғы орнаттық, сол газ анықтаушы, түтін анықтаушы. Ол иіссіз негізі, түссіз. Адам ұйықтап кеткенде оны сезе қоймайды. Ол ұйықтап кетіп, сол пештен улы газ шығатын болса, иістеніп ол ойын болуы мүмкін. Сондықтан біз сондай құрылғылар қойып жүрміз, дауыл беретін. Бүгінгі күнгі айтып отырмын ғой, сол орнаттық, тағы да ол шара жүргізілуде, орнатудамыз. Оны орнатып болғаннан кейін, содан кейін екінші айналым деп отырмын ғой, екінші айналымға тағы сол үйлер арқылы өтеміз. Құрылғы орынды істеп тұр ма, бәрін тексеріп, қайтадан үгіт насихаттарын жүргіземіз. Е, біз жаз маусымында осы құрылғыларды жаңағы әлеуметтік осал топтарға, одан кейін мынау аз қамтылған отбасыларға, көп балалы отбасыларға орнатылғанын білеміз. Жалпы осы Нұр-Сұлтанда қанша үйге бұл құрылғы қажет, және де оның құны қанша, егер адам өз сатып алатын болса. Оны өздері орната ала ма, әлде міндетті түрде сіздерді көмекке шақыру керек пе, мамандар? Оны орнатуға 3-5 минут уақыт кетеді ер адамын. Ол білетін ер адамдарын. Ол кез келген дүкенде сатыла ма? Дүкенде емес, ол арнайы дүкендерде сатылады. Өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ететін арнайы дүкендеріміз бар. Сол дүкендерден алуға болады. Шамамен дәл айтпасам да 5000-ға жуық болады деп ойлаймын. Сол бір құрылғының бағасы. Нақтысын айта алмаймын қазір. Иә, 5000 теңге шамасында. 3-5 минут орнату. Үш батарейка салған, болды, ол істеп тұр. Қатты қиын емес, аса бір күшті қажет етпейді. Жақсы, осы акция алдағы уақытта, қанша уақытқа жалғасады? Акция дегенде, бізде бұл жұмысымыз тоқталмайды, үздіксіз. Ол жылда айналып жұмыс... Жыл 12 ай бойы қайталанып отыр. Жұмыс атқара береміз. Ол қазіргі заман ойымызға сай, халыққа кішкене қызық болсын, біздің жұмысымыздың өркендету, сіздермен бірге жаңа технологиялардан қалмас үшін қадам, сонда акция деп атаймыз. Негізі бұл шаралар үздіксіз жыл бойы жүргізілетін шаралар. Студиямызға келіп, сұхбат беріп, осындай пайдалы кеңестеріңізбен, ақыл кеңесіңізбен бөліскеніңізге мыңда бір рахмет. Ешқандай төтенше жағдай орын алмасын деп тілейміз. Сіздерге шалынатын қоңырау өте аз болсын дегіміз келеді. Құрметті көрермен, бүгін бізде студияда Есіл аудандық төтенше жағдайлар басқармасының бас маманы Еркебұлан Оразаев мырза болды. Мыңда бір рахмет келгеніңізге. Рахмет сіздерге де шақырғандарыңызға. Еліміз тыныш, көркейе берсін. Әумин, айтқаныңыз келсін. Бізде бұл тілекке қосыламыз. Құрметті көрермен, бізде шағын жарнама. Одан кейін Таңшолпан тікелей эфирдегі жұмысын әрі қарай жалғастырады. Экраннан алыстамаңыздар.